грохом на ваших экранах индонезиец 141 килограмм, 250 на данный момент его результат по итогам двух упражнений. Так, нужно вставать, пока хорошо. И ну грохо. Последний толчок. Держи, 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 стой. Нет, по-моему, нет. Да, попытка не защита. Ляй Гиатанх. Ортада 150-ге тапсырыс берген, бірақ 142-ге түсіріп тастады. Неге дейсіздер ғой, былтыр себебі Ляй 141 келі салмақты әлем чемпионатында көтере алмады. Одан кейін 142-ге тапсырыс берді, ол кезде бағындыра алмады. Мына жерде есепке ала ма, шынтақ қимылдап кетті. Есепке алынды, я, есепке алынды. 142, 265 келі. Енді ары қарай шықпай ақ қойса да болады негізі. Ляй Гиатанх. Самбон Уантада соңғы мүмкіндік. Самбонның әзірше 252 келі. Бұл жерде қола жүлдеге қызу талас болайын деп тұр. Егер Самбун қазір көтерсе 262 болады. Және әл сәлем Нго Сондинхты біраз қинайын деп тұр. Сонымен қатар Чам Чуэн де. Чам Чуэн 143-тен бастайды. Таиланд елінің өкілі әлі бірінші мүмкіндігінде шықпады. Самбун кеудесіне көтерді. Жоқ, бағындыра алмады. Жылқа көтеруде Чам Чуэн лайдан 7 кило жеңіліп қалды. Сонымен көрейік. Зілтемірде 143 келі. Кеудеге жеңіл алды. Жүз қырық үш келіні көтерді Чам Чуэн, 259. Бірақ екінші орын оның өзі. Бірінші орын емес, екінші орын. Әл сәлем. Әл сәлем. Екінші мүмкіндігі 143 келі. Мансурдың 140 келісін есепке алмады. Сондықтан енді Чам Чуэнге Нгосон Динхпен талас жүргізу үшін қазір әл сәлемге бұл салмақты көтерген абзал. Сонда үшінші мүмкіндік қалады. Сөйтіп таласып көреді енді. Ал Лай Гиатанх 145 келі салмаққа тапсырыс берген. Мен кеудеге жеңіл алды. Ең қиын алды. Ай, бәрекелді. Әл сәлем жарақат алды. Сіңірін созып алды ау дейм. 259 келі. Қадірменді жанкер. Әл сәлем. Барлығы дұрыс болса екен деген ойдамыз. Жанкерлердің түріне қарап отырсақ, расында жарақат алған. Нгосон Динхте соңғы емес. Екінші мүмкіндік қой. Ай, әл сәлемге әлде қандай жүлденің бұйыруы екіталай негізі. Нгоның екінші мүмкіндігі екен ғой бұл. Ах, көтерді. Ах, бағындыра алмады. 144 келі салмақты. Бізге ең болмаса қазір қай спортшының дайындалып жатқан көрсетсе де дұрыс болатын еді. Не, Нгосон Динх. Соңғы мүмкіндік. Саудиялықтар мысық тілеу болып отырған шығар. Өйткені бұл спортшы көтере алмаса 144 келіні. Әл сәлемінде кемінде қола бар.
Сөйтіп екі дүркін әлем чемпионатының қола жүлдегері атанады. Көрек. Нгосон Динх. Ах, көтерді, кеудеге. Бағындырды, бағындырды. 144-ті 261 бұл жерде Нгосон Динх те қазір жарақат алды, бірақ өзі кетті. Лайгетанха қазір ең жақыны бұл Нгосон Динх. Оның өз 4 кило жеңіліп тұр. Мына салмақты көтерсе 268 болады. Екі жаттығудың қорытындысы бойынша. Жо-жо көтере алмады. 150 деп міне қарсыластарды қорқытып қойды, а? Бастапқы тапсырысымен. Натхабат Чомчуен. 146. 146 келіге шығады. Ал Лайгия Танх 147 келіге тапсырыс берді. 146-ны қазір көтерсе Чамчуен 262 болайын деп тұр. Ары қарай тағы бір үшкелі қосатын шығар. Рет-рет мен келе жатыр. Егер әрине 146 келіні Чамчуен көтерсе, ай, қиын. Қиын. Жоқ, 146-ны көтере алмады. Лай 146-ға түсірген, жаңа 147 еді. 145 келіні көтере алмады ғой. Лай. Болды. Лайды әлем чемпионы атағымен құттықтаймыз. Қос сайыстың қорытындысы бойынша 269 келі салмақ. Лайгия Танхты ешкім қуып жете алмайды. Әлсәлем осы салмақты көтерсе болды. Жүлде бар. Қандай екенін нақты айта алмаймын. Анығы алтын емес, бірақ күмісіне қоланың біреуі болады. Жаңа жарақат алған 140-та есептегенде ғой шіркін Әлсәлемге. Дәрігерлер дер кезінде емдомын жасапты. Ал кеттік. Ах. Иққа қойды, арғырай бір сілкіп алды, ыңғайлап ұстап. Жоқ, ауыр. Оның үстіне жарақаты да бар. 259 келі. Егер Чамчуен Натхават қазір 147 келі салмақты көтермесе, бұл екі спортшының өзара салмағы есепке алынады. Және жеңімпаздың кім болғанын анықтаймыз. Чамчуен. Омчиоль 165 келіні қалай көтерді, а? Міне, көтере алмады. 259 Самбун Уан Тада. 252-ден кейін 250 Сатруа. Бұл кіші жұлқа көтеруде кіші алтын жүлденің иегерлері. Қос сайыстың қорытындысы бойынша
2-1 салмақ көтерді. 259 келіні